болды ау, үй шашылып жатыр еді. Уайымдайтын ештеңе жоқ келін. Бәріміздің үйіміз осы кіріп қалсаң шашылып жатады өстіп. Бір жиналып жатқан үйді көрген жоқпыз әлі. Нұрик түсіп па? Самолетпа? Иә, жаңа. Таксиге міндім деген. А, болды, 15-20 минутта кеп қалады екен ғой, да құдай қаласа. Мен енді ана Оразды, ана Борманды інілердің ағайынның бәрін шақырдым енді. Осы жерде Нұрикті жақсылап інімізді күтіп алайық. Елге келгенде енді далаға келгендей болмасын, ол 15-10 күн болды ма емде жүргеніне? Иә. Енді ол жақын болса да енді шетел ғой, бәрібір Ташкент болса да шетел ғой. Шетелден күтіп алғандай күтіп алайық деп барлық ағайындарды жинадым бүгін үйге. Онда мен барып шай қоя берейін? Иә, алаңдама, жұмысыңыз жасай беріңіз. Өзіміздің үй ғой, біз күтіп отыра береміз осында. Бұлардың бәрі бар ғой, хабарласып тез-тез ылдым жылдым келе қойса. Жоқ қой ондай, бұйырмаған. Алло, қайда жүрсіңдер Ораз? Тезе жетсеңдер шын, тезе әңгімелесейік, қайтайық. Бәрімізде де жұмыс бар ғой енді. Ой, бұрқылдай бермеші енді. Бұрқылдай бермей кесей осында кел. Тұрмыз ғой енді, жеп 40 минут болды жақта жүргенімізге. Ертерек кемесіңдер ма сендер адам неге ұстады деп өздеріңмен өздерің. Өздерің шақырып аласыңдар да кешігесіңдер. Сөйтіп маған кел деп мама! Ай, құдайға шүкір мамалағаныңа келінің атын атамай. Қалай, әй, сәл телефонмен сөйлестің болды, жер сізіп қамай, жан жағыңа қарап жүрсіш. Адамдарын бәрін таптап кетесің ба, қайтесің? Немне бәлесіңдер, сендер, берге. Призрак құсап қайдан шықтың, әй, мына жерден. Сендер күттіріп қосыңдар. Қанша 40 минут болды ғой осы жүргенімізге. А, сен ертеге қойып пең. Енді қайда жүрсің, енді кемейсің досыңды. Жүрміз ғой осы, 3 сағат болды ғой. Балдай, басыңға қарап жүрмейтін шығармыз береге. Бұрқылдай бермеші, болды. Осындайларың жаман настроенияны құртасыңдар да жүресіңдер. Я, осы қашан көрсең бұрқылдайсың да жүресіңдер. Бұрқылдай. Бір рахаттанып, көңілді көтеріп жүрсің, күліп. Қалай, жағдай қалай? Жақсы жағдай. Сен қой берші, келінің жағдайы қалай? Жақсы. Я, болды. Сол жақсы болса, сен де жақсы ғой, болды. А, құтты болсын. Ой, майдегі айтпайсыңдар, е? Не құтты болсын? Осындай секретті, қуанышты жағдайды қалай іштеріңе сақтайсыңдар, е? Інілерің айтпайық қой, ағаңмын ғой, маған айтсаң болады ғой. Астанаға көшейін деп атыр екесің, үй іздеп атыр екесіңдер уже. Есің дұрыс па сенің, Бергей? Жұмыс ауыстырамын деп атыр екесің. Мен Астанаға көшеді дейді ма? Енді мен емес қой. Ой, осындай сөздерді қайдан тауып аласыңдар, е? Не бар маған Астанада? Бұз орында үсіп өліп қалсын деп атсың ба мені? Көшпейміз. Ой, Астанадағын бәрі үсіп қабатқан жоқ қой. Зато цивилизация. Ой, керек емес. Менталитетін көтерілет. Кереке жоқ. Кім айтып жүр оны саған? Кім айтқанда енді өткенде келін айтып қалды. Маргарита айтып атқаннан кейін мен сендім енді, ой, май дедім. Олар көшсе дұрыс қой, көшсін. Енді бірақ неге Ораздың өзі айтпайды маған деп сәл сөйтіп ойланып қалдым. Маргарита көшеміз деді ма? Сол айтты ғой енді маған. Сол көшсек па деп жатырмыз ғой енді дуырда. Сол енді. Барсақ па деп жатырмыз, көрейік Астананы. Не бар Астанада, боз боранда үсіп өлесің ғой. Ой, сен цивилизациясы жақсы дейді ғой. Алла десе. Менталитетің өседі, көру керек қой енді. Бопты, әйтеуір көшсеңдер. Көшеміз. Бәрі көшсен қалып кетпейді ал. Нет. Енді менде ана естіп жатқан шығарсың, қыз, үлкен қызға құда түсіп кеп жатыр. Мен де құда болатын жасқа келіп қаппын. Құтты болсын. Рахмет, рахмет. Бұл енді үлкен жаңалық болды. Жаңалық, үлкен жаңалық, бірақ енді қобалжып жүрмін, қатты қобалжып жүрмін. Мен аға, кеше ғана кішкентай жансая уже ертеңіз атылады. Айтпа. Кеше Маргарита айтты, түнімен жыладым. Мен жыладым, берік. Сен әкесі болсаң да мен ағасы, ол менің де қызым ғой. Не үшін, сенің де қызың ғой ол, ойбай ау. Қараш, қалай ұзатамыз оны, бақытты болсыншы. Амин, амин. Енді о жансая жұрттың қызы екен ғой. Жыламау керек. Жұрттың қызы дегені сен өзіміздің қыз ғой, жынды ма? Жұрттың қызы екен ғой, айтты ғой кеше, жұрттың қызы ол. Көп уайымдама деді ғой маған. Қыз жат жұрттық деген шығар саған. Да, сөйтіп от жат жұрттық. Ен жұрттық жат, қай райсыз. Маргарита айтты, көп уайымдама, ол жұрттың қызы деді сот. Кішкентай бала емессің ғой, дұрыстап айтсайшы, дұрыс қазақтың сөздерін дұрыстап жеткізбесең қиын болады ол. Ой, енді мағынасы басқа болып кетеді ғой. Енді жұрттыкі болғаннан кейін не успокоился. Жұрттыкі екен ғой, ну ладно деп.
Рахмет. Главный бақытты болсын. Әмин, әмин. Вот это екі молодожённый, екеуі бір-бірімен қол ұстасып жүрсін. О, соны айт, соны айт. Біздің жансая ақылды қыз ғой. Вот барған жеріне этот суға батып кетсін, тап-тағы. Тас басып, артынан бақытты болып, жақсы болып кетсін. Скоро. Сен мен қарға батсың ба, тілек айтып атсың ба сен? А? Қарғаған несей бер. Бақытты болсын. Тастай батып судай сіңсін дейді. Вот айтып атырмыз ғой енді. Батып суға сіңіп батып кетсін вот так. Е, сен артынан бақытты болсын. Сен артымнан ерген інім деп, ертең құдалыққа бас құдағы бір ертіп барайын деп отырмын. Құдалардың төрінде отырып, біреуіне батып кет, біреуіне тас басып қасын деп отырмын сен? Айтпаймын, ладно. Хорошо. Керек. Жатта болса жай жас бол емессің ғой. Айтпаймын. Қайда барса онда барсын, бақытты болсын. Бақыл, рахмет, я, рахмет, рахмет. Оразжан, қыз беру оңай емес. Оңай емес, берік. Мен мұна... Және представляю, сен ертең қандай болатының. Айтамайым, айтамайым, айтамайым. Мен өзім қандай, сен күшті бол. Ай, саған оңай емес, күшті бол. Айтам, айтам. Тас басыңа түскен екен, көтересің енді. Тас түскен жеріне ауыр дейді. Ауыр адым екен. Вообще қазақша мақал айтпай қойшы. Мен мақал емес, енді айтады ғой сөйтіп. Ана бұдсаны бұл шәсілігін айтып отырамыз. Хорошо. Бұл шәсілік. Шынды қылды ғой адамды. Бақытты болсын. Хорошо, что мы біз сені танимыз, бұрыннан білеміз, сөзің үйренген. Е, ана ертең құдалардың жүрегін жарасың ғой мына сөздеріңіз. Мен сөйлемеймін. Сөйле, бірақ енді орысшаңды айтып отыра берші, қотыр орысшаңмен жеткізе берем. Айтор енді ұстап отырамаймыз ғой бәрібір. Қазақта бар ғой. Жол мақсаты жету, қыз мақсаты кету деген. Мақсат екен кеу баланың есімі татақта. Ой. Сен мақсатпен кету дедің ғой жаңа қызды деп. Ей, ол әжейін сөз. Мақсаты қыздың селі кету, жету дейді. Кеу баланың аты Нариман. Сен неге мақсат дейсің сен? Сен шатастырма ертен остырасың сен. Ондай сөз айтпа берік. Қанша жерден қазақтың сөзі болса да айтпа ондай. Болды, сен Нариман ренжиді. Ойбай, ай, сен Нариманға барып, біздің қыздың мақсаты десең, ол біртүрлі боқ қалады, берік, олай айтпа сен. Сен мені тыңда. Мақыл, айтпаймын. Сен қазақша сөйлемей ақ қойшы вообще. Ой, мақыл. Ай, атаңелді, осында әкеміз байқұс, арамызда осы адам болсын деп саған сеніп, бәрімізді алды оқытса да сені интернетте оқытып еді, орысша оқысын осы бәледі. Адам қылады, сүйрейді. Нұрболат келеді ма? Кеп қойыпты жоқ, ол қазір аэропорттан түсті, 10-15 минутта кеп қалады. Слава Бога, ертерек келсе екен, переживаю. Е, соны күтіп алайық дедік, бір шетінен соған шақырдым сендерді. Одан кейін жаңа келсе, құдалыққа дайындалайық. Ұят болмасын ертең, бәріміз отырып ақылдасып. Енді ол да емделген шығар әбден. Енді емделген та енді. 10 күн жатты ғой. Енді осыншама ақшамен кетті Ташкентке. Енді бұйырғаны енді. Мен ойлап тұрмын, ол жазылып келген шығар. Менен 500 мың алды, сенен 500 мың, Борманнан 500 мың. Кімнен бұтақтан 500 мың алды, 2 миллион теңгеге енді. Извини меня, любой адам жазылып келеді ғой Ташкенттен. Да. Жазылады ғой. Жо, жазылуын жазылады ғой, бірақ сен 500 бердің ба не? Біз 50 мыңнан жинап бердік қой. Как это 50 мың? Я, ағайын туыс бәріміз 50-50 мыңнан жинап бердік. Әйтеуір жолыңа кішкене көмек болар деп. Сол сволочь менен бәрі 500 мың берді. Сен ақ қалдың бермеген деп алып кетті ғой мен 500 мың теңге сволочь. Сен өтірік айтып тұрған шығарсың. Как это 50 мың мен 500 мың разница большая же. Неге алдайды ол мені сволочь? Ей, сен де аңқауланбай әшейінде қадағалап сұрайтын едің ғой, сұрамадың ба? Сұрадым ғой мен, неге 500 мың? Соншама сен қатты ауырып жатсың ба деп едім. Ол жылады ғой. Оказывается, айтсақ қатты ауырады екен ғой. Енді ол страшно ауырады екен. Ол айтты, мына жақыма барып темір салдырамын деді. Мына жағына темір салдырады екен, мына жағына темір, мына жағын мынада темір салдырамын дейді. Мен айттым, сен не Ташкентке барып терминатор болып келейін деп жатсың ба сволочь? Немене бәріне темір салдырасың десем, оказывается, ужасно ауырады екен. Енді ол да оңай емес. Ол да полицияларға да оңай емес, байқұстар күндіз түні жаңа суыққа қарамай көшеде жүреді, жинаған ғой суықты әбден. Емделсе емделіп кетсін. Кетсе кетті де, бір бауына кетті ғой, бөтенге кеткен жоқ. Енді менен неге 500? Көп кетті де жоқ, қойшы, бірақ нөл артық болып тұр ғойшы. Кетсе кетті, бауырыңа кетіп тұр ғой. Не болды соншама? Сен неге соның сөзін сөйлей бересің береке? Енді дұрыс емес қой енді. Ну ладно, 500 мың кетті. Мен енді оған неғып тұрған жоқпын. Ана ақыр Ташкентке бара жатқаннан кейін
500 мыңнан бөлек тағы 400 мың бердім оған. Не үшін? Енді Ташкентке бара жатсың ғой. Ол жақта алтын арзан ғой. 8-ші мартқа тат маргариттаға бар комплект әкеліп берші дегем. Өй, пысық мала десе. Енді біз ойымызға переживаю, енді әкелем әкеме мақшаны жаратып қояды ма деп сұрап. Ай, енді оныңа жауап бере алмаймыз енді. Бірақ енді ойлаймын, Ораз ол бар ғой, баяғыда бала күнде енді жас кезінде сәл жастау кезінде енді тентектеу еді, сәл алаяқтау еді енді. Қазір енді 40-тан асқалы қойды ондай. Қойды да, дұрыс, қойды ол қазір. Алдамайды қазір да. Ол қазір серьезно? Серьезно, да. Ой, өткенде көрмейсің осы Ташкентке кетердің алдында. Да. Бүткіл ағайын, туыс, құда, жекжат бәрін басын қосып кафеге. Үлкен қып құдай жасап Құран оқытты шешемізге. Міне ғой адам болғанның белгісі ғой бұл. Адам болмаса осындай нәрсе миына келе ме? Бұрын ойламайтын еді ғой ол енді. Қазір соны ойлап құдай беріп жүрген соған рахмет. Не болды? Сұғалыш, ол адам болмағанның белгісі ғой берік. Неге? Құранды ол емес мен оқыттым ғой, ол неге өзімен айтпаған сұғалыш? Ой, өткенде кафедегі шадан айтпады, өзім оқыттым деді ғой. Мен оқыттым ғой, 350 мың теңге төлеп мен айттым. Мені шақырып атыр деп хабар бер бәріне дедім ғой сұғалышқа. Ол өзі шақырған ба жоны мен... Ол өзің атынан шақырды, ағайын туыстың бәрі соған бата берді. Сволочь, мен ғой оны оқытқан берік, сен неге, сен соны қадағаламайсың дей. Ой, мен ең қайдан білейін енді, сендер кішкентай бала емессіңдер ғой. Адам болмаған, вот, осыдан бір тиын жаратып кетсін, сен араға түспе берік. Ой, сен чота, қалт-құлт етіп тұрсың, келін білетін бе дей, берген ақшаларыңды? Чем тебе, берік, не бала құсап, келін, какая разница тебе, біледі ма, білмейді ма? Біледі. Білмесе де, білсе де, какая разница? Мейлі әйтеуір, білсе бопты. Ай, білмейді ау сол. Сен неге қадалып қалдың? Біледі Маргарита. Жоқ, көзіме тіке қарап айтшы. Сен Нұрболатқа ақша берген келін біле ме үйді, Маргарита? Вот соны естірту керек. Сөйтіп айтпайсың ба, қалт-қылт етіп, сөйтін жапырақ құсап. Ой, не болды? Не болды? Ой, тұрсың ба? Не ұрды ма? Бұдаға өзім айтам. Ой, өзім түсіндірем бәрін. Байымдамай тұра бәрін. Біреу жалып кетті ма мұнаған деп? Ой, жоғай. Ана Нұрболат аға. Ташкентке бармапты. Қайда барды? Анталияда демалып жүр дейді ғой. Ой, жынды ма біз оны емге жіберді қой Ташкентке? Сол емге бармапты, ана Google аккаунт паролін тауып алған. Не болып жатыр сендерде? Не болды бармын, всегда проблемамен жүресің. Не жетпейді осы саған? Не болғанда? Не дейді? Жа, саған қатысы жоқ саған бұл вообще. Басқа әңгіме. Мен мынаған қайтып естіртеміз енді? Өзіңіз айтпасаңыз бізді қылқындырады ғой. Терезе есіктің бәрі жабылды, мына секіреді қазір 8-ші этажда. Адам бет деген, айтсаң айт, айтпасаң, деме нерім айтсаң, бір айсат сұрба ше. Ватсаптан айт, ватсаптан, ватсап. Сөйлей алмайсын, айт ватсаптан, сволочь. Сапшене жаз, сапшене, сволочь. Ой, неме деген тоқпақтай бересің ай, сволочь, ватсап десем, сапшене жаз, қаусыма, деме нерім айтсаң, сволочь, адам ерім сәт, емірмек сен өйден. Сволочь. Сіз сволочь деме, құлағыма сөйлеме екінші рет. Сенің түкірігің шашырайды, құлағымды ауыртып жүр ужас, сволочь. Кеше лорға барсам, құлағыңа мұз қатып қалған деп атыр, сволочь. Сөйлеме менің. Тоқташ, Ораз, тоқташ. Сабыр сақташ. Не болды? Тоқта. Сволочь, осыны көрсе мейіріп мойнайды менің машин. Тұш, демал. Терең демалшы. Терең демал. Тағы да. Енді айтшы, не болды? Сволочь, айтамайды бұл. Айтпай ақ қойсын жоқ. Сен айтшы, әндетіп айта берші. Байқайсың ба, әндетсе кекештен бейді осы. Әндетіп айта бер, не болды? Айта бер әндет. Ана біздің Нұрболат бәрімізді алдапты, емді омында салмапты, темірінде алмапты, біз жинаған ақшаға Анталияны арлапты. Сволочь! Ой, ода нен бірей? Ол емес Анталияда жүрген. Сендер білдіңдер. Нені білдік біз, не? Қайдан білдің ол? Қабарей! Қайдан білдің, қабарей! Өлең айт, өлең, сволочь! Айт!
Билеме, нервім шығып тұр, билеме айтқа барай. Ол билемесе айта алмайды ғой ол. Билес, балаш, биле, айта алмай. Google аккаунтының паролын біліп, мен отырдым ішіне кіріп, қарасам жүр Анталияда қыдырып. Балаш, неге сен ертерек айтпағасын сен маған? Факты бар ма? Бар ма, бар. Факт. Көрсет, көрсетші. Көрсет, сволочь. Сволочь. Плавкимен жүр ғой мына жақта. Ен теңіздің жағасында гамашмен жүрмейді ғой. Звонда, Нұрболат, звонда. Тез жеттіш. Сен ренжіме, Берік. Мен сен ренжіме. Сабыр. Менен даямаймын, Берік. Сабыр, білейік алды мен. Звондасын. Білейік, звонда, говори. Сөйлесейік. Не дейді? Че говори? Өшіп тұр. Соны... Деп айтпасаң, мұмаймас. Сабыр сақташы, сабыр сақташы. Кесінде келе бұл. Қалқ бұл деді. Дәбінен сақташы, ерінен сақташы. Сабыр, сабыр. Ора, сабыр. Ақша қайда қабарыу? Ақшаң жоқ. Бұтың айырып көдет қаз. Осы жарты метрге жетпейтін аяғын сермей бермеш әргімді. Осы аққа дейін біреуге тигенін көрмеді. Ал, қош көлдің. Ой, рахмет. Ташкент шаһардан. Айтпаңыз. Мен бір елестетіп келе жатқам ғой. Осы бауырларын бір қызыл дәрешке салып, биші қыздарымен бір бауырсақпен күтіп алама десем, анау не қызыл кеңірдек болып тұр. Қазір бәріміздің кеңірдегіміз қызарайын деп тұр өзі. Ал, айта бер. Бірінші сыйлықтарыңызды беріп қойын, қолым ауырып кетті, көтеріп келе бер. Бізге сыйлық бар ма? Сыйлық бәріңізге. Ораз, сыйлық алып кепті ғой, балайық та. Ораз, алып алайық, кейін сөйлесіп ақшаңды аласың ғой, ойланба. Сыйлығына балайық та. Біздің ақшаға алып келген сыйлығын кім тиынға керегі жоқ. Ақшаны қайтарсың, сволочь. Кім айтты сен ақшың деп? Кімнің ақшасы сенде? Өзімнің маңдай теріммен тапқан ақшам. Сенің маңдайың терлемеген вообще. Өз ақшасын алыпты ғой енді. Не істейміз? Бірінші алып сәл успокоить етіп алайық, сосын сөйлесеміз. Өз ақшасын алса берсін. Во. Бірінші мынаны риза қылшы айналайын бар. Қандай подарок алып келсең де осыны риза қыл. Мен қазір аузын жаппасаң 5 миллион кемін бәрімізді лақтырады мына 8-ші этаждан. Риза қылшы мен. Өтірі жаздады ғой кішкене уақыттың ішінде. Жөндеп тұрсың, түрін қайтып беремін сыйлықты. Сіз өтін бұға ұқсап қарап тұр. Енді сенде күліп тұрса жен? Күлмеймін мен. Күліп тұрса жен, подарок алатын адам болса қуанып тұрса. Жұрттан жұрттан нетесіңдер, ұялмайсың. Жараспайды ғой, елуге келдің ғой, ұялсаңшы. Ал, сыйлығыңды көрейік. Балағай, тақпағай. Кегенде мен берсей беретін мен. Әтті көрелі тұрмай. Не ол? Алтын сағат. Тошын алтын ба, Түркістанның 500 теңгелік сағаттары ма? Алтын мына, пробасын қара. 585. Ораз қараш, сен качество танушы ең ғой? 1820 жыл шыққан Бернард Хайбер, таза швейцарский. Таза ба? Хороший часы еді, бренді еді. Бізде налогта қадекең тағып жүр ғой. Бастығың ба? Бастық тағып жүр. Өй, онда мұна оңай жылға алып кемеген сияқты. Ал, құтты басын. Құтты басын. Осы сағатты мен шетелде жүріп көзім түсіп кетті. Сосын осы бауырым, ішіндегі тәуірім. Кішкене жүз жылайында жылым. Менің тетелесім, шетелде жүрсемде сағат сайын уайымдап қабарласып тұрған. Бекенге тағам осын. Өй! Өй, тақ! Құтты болсын! Өй, сен мына ойламаған жоқ жол қой, бәрекет. Жол сіздікі. Рахмет, мейлі, мейлі, рахмет енді. Тойда қайтсын енді, ойламаған жерден енді. Ертең абақталып отырмайын ба, құдалықта жарқыратып менде. Әнім алып келді деп. Рахмет енді. Бәрекет. Құтты болсын. Рахмет, рахмет. Жұрттың бәрі тағып жүрген сағат қой енді. Оу!
Екінің бірі тағып жүр ғой осы ақыр. Балаша қуанасындар. Зато екінің біріне әнес әкеп беріп атқан жоқ қой. Қарасайшы, қолақпандай алтын. Ой, жігіт адам алтын тағады ма. Рахмет, рахмет, мақыл. Тойда қайтсын. Ендігі бір на тамаша сыйлықты. Ох, не бұл? iPhone 21. Ох, Қазақстанда әл жоқ. Бір 10 жылдықта келе ма, кемей ма белгісіз. Қазақстан бойынша Оразда ғана бола ма? Иә. Мәссаға. Осы сыйлықпен, осы телефонмен тек қана жақсы хабар естісін деп. Тек қана сүйінші, қуанышты хабарлар естісін деп. Спасибо тебе. Менің бауырым, тетелесім, пейілі даладай, мінезі баладай. Осы сыйлықты бұдыққа берейін. Бұдық? Мына бір тамаша иіс суды. Сен маған беретін кезіңде қараш, бермесе қарама, не ермасын кетірек басын болады. Айттым саған, реніштесін. Берсе жән беретін. Маған қарап, бері жібересіз болады. Мына тамаша иіс суды, мына әулетіміздің кенжетайы, әкемнің қолғанаты, болашағынан мол зор үміт күттіретін борман. Мә, үстіңе сөйіп ал, мал сасымай жүр. Рахмет, бақытты болсын. Сен жүрем. Ал, енді Оразды кім көрейік. Оразыға ен сақтадық олай. Тек түбіне сақтадың ғой Оразын сыйлығын, а? Әзілде бақ. Керек емес бағамаш. Издевайсыз. Әзіліне беретін берсінші. Керек емес. Әті ең соңына сақтадым. Сыйлықтың салмақтысы. Мынау қазақта мақал бар ғой. Көженің қою түбінде деген. Сен ебіне маған көже әкеп тұрсың ба, сволочь бәріне? Батырқа әкеп ба, көжеңді өзің іш, сволочь, керек жоқ. Қазақтың сөзі ол, Ораз. Көженің қою түбінде деген мағынасы. Мысалға, біз жаңағы көжені іштікті, ет картошкасының бәрі саған қап тұрды, бұның түсіндің бе? Помой әкеп тұрсың ба, сыбалашы ма? Айтшы, керек емес маған. Өздерің шедекесінден бақылған. Біз онша мұншасын алып, ең тәтті саған қап тұрды. Керек жоқ. Сен қара, ең салмақтысы сыйлықтың төресі. Берші. Мә. Сен маған кегенде сөзің бетіп қалды ма, сыбалашы? Мыналарға айтқандай, мақтап берсейші, сен немене тілің байланып қалды. Әй, қарасаңдар шей, бергей, бала бұқ көттіңдер ме, сендерді енді мақтадым. Мені мақтайын деп жатыр ғой, қарасаңдар шей. Ой бай. Сендерді мақтағанды қарап тұрдық қой. Қарап тұрақшы бәріміз қарап. Қарасаңдар шей. Тұрмыз қарап. Мына бір тамаша сыйлықты. Мә. Ай, сөйлесейін, сөзіңді айтып. Мақтамай ақ қой. Главный бердік қой. Тек сонша тықтыңдар, не сыйлық ол? Жасырдыңдар ғой. Не ол? Керек емес маған, сыбалаш. Не ол? Давление өлшейтін әкпеген ғой, сыбалаш. Керек жоқ маған мұны. Берсе басқа сыйлығым жоқ па? Ана тошына көрсетеді. Бәле, саған енді алам. Айынды білмейсің ба? Керек жоқ, ора. Саған керек, бізге керек болмаса да. Постоянно сөйтеді маған, сыбалаш. Давление өлшейтін немене әкпеген ғой, сыбалаш деп маған. Мені туған күніме система деген өткенде, сыбалаш. Өзің енді қалтырамай, дірілдемей жүрсейші. Кедегі. Қастықта ақшаны сұраймыз. Ақша қайда да? Ақшаны сұраймыз. Ақшаны әкке. Сол сұраймыз. Ал қан қадам жеткен жерге бәле жетпесін. Тамақ шейікші, қарны ашып кетті. Тамаққа ешқайсымыздың тәбеті жоқ. Бұлардың вообще жоқ. Сен былай етші, бәріміздің көкейімізде бір сұрақ тұр. Соны жауап берді, одан кейін кірерміз. Біз сені ақша жинап, барымызды беріп әйтеуір ем мал деп Ташкентке шығарып салдық. Рас. Анталияда не ағып жүрсің? А? Анталияда не ағып жүрсің? О, ноқалай. Тұрсың қыршаны, дым білмеген құсық. Нені? Мен мынаған бәрін айтып кетіп едім ғой. Біреуін айтпаған ба сіздерге? Сен білесің ба не? Білмейсің ба? Білмейді анау. Сен өтірің соқпа үйтіп, Или саған айттым ба? Жоғай, маған айтпадыңыз. Саған айттым ғой. Маған айттым, саған айттым. Алаяқ. Маған айттыңыз ба? Алаяқ. Соларға айтқаның бізге айтып берші. Не алып жүрсің Анталияда? Кәл. Басынан бастап айта бер, асықсыз. Ой, бір. Мені бір қылмыскер көрдіңіздер ғой мына жерде. Анталияға барайын деп барған жоқпын. Ана Ташкентке ұшатын күні самолетіміз бір сағат кешігіп қалды. Сол аэропортта күтіп отырып көзім ілініп кетті.
көзім үлім көтіп, түсімде марқұм анамызды көрдім. Апам көрдім? Апамды көрдім. Мамашканы көрдім ба? Да, мамашканы. Чоны делдайды. Мен жұмыс істеп жүрген жоқ қожақты. Ойнап тұрсың ба біз бе? Осы айтсайшы, қашан күттірамыз. Не істеп атыр екен ана апам? Еп, анамыз анандай бір үлкен бір биік жерде отыр. Үстіне қасында 5-6 кемпір бар. Үстіне ана оразаға сіз әперген норковый шуба бар ғой, тойына киген. Да. Соны киіп ана кемпірлерге мақтанып отыр. Ораза, ораз бала ма әперді деп сені көрсетті. Да, тетше ұнап кеткен бе еді. Ой, ой, түс қой. Содан мақтанып 5-6 кемпір бізге қарап отыр. Осы анамыздың осы 5 баласына сүйсініп отыр ғой. Сізді көрдім. Сіз Құдай қаласа көтерілесіз. Ой, кім айтты? Аппақ джиппен жүрсіз. Ол аппақ джип жақсылықтың нышаны ол. Рахмет. Айтқаның келсін, айтқаның келсін. Алаяқтардың айтқаны келеді деуші еді, келе берсін. Ой, көтерілесіз шынымен. Мен онша мұнша түс көрмеймін. Мына бұдық пен мынау екеуі де көтеріледі. Борман үйленейін деп жатыр. Ана лимузин мініп апты. Алдында кукула байлап қойған. Соман келе жатыр. Басып келе жатыр бұл да. Ана бұдықтың өзі Лексус мініп алған. Бәріміз жарысып келе жатырық ана жерде ше. Мен ше. Мен не мініп алған? Сен ана бір аяқ белдемет. Көрме. Әзілдеп жатыр ғой. Сонда да сонымен озып барады да қой. Содан бәріміз жарысып келе жатырық. Анамыз риза. Сосын мына Ораз ағам шақырып алды қасына. Қой? Ораз ағам екеуі біраз әңгімелесті. Әкет қалған жоқ па? Сөйтсек біз білмей жүр екенбіз. Біз Ораз ағамызды бастайын сыртынан көп қайбат айда дегенбіз. Анамыз осы Оразға риза екен. Бәрекелді. Саған бүкіл ризашылығын білдіріп жатыр. Саған айтады. Өс өн дейді. Осы бесеуінің арасындағы бақ саған қонған дейді. Соны ұстай біл дейді. Осы бауырларыңа қашан да ақша берсең, ешқашан оны санама дейді саған. Ешқашан санама дейді. Осы бауырларыңа ақша берген сайын, мен ана жақта риза боп бір аунайын дейді саған. Кім аунайды? Мамашқа аунай деген ана жақта. Ана түсіндіріп айтпасаңыз, ол аунамайды ғой енді ол. Просто әрбақ аунайды деп, риза болады деп айтылады да сөйтіп. Ол аунағаны жақсы ма? Иә, жақсы. Сосын әсіресе мына ауру ініңе көп көмектес деп маған. Ол кім ауру? Мен ғой. Маған көмектескен сайын анам саған батасын, ризашылығын береді екен. Да, тетше. Сондай түс көрдім, братан. Құдай қаласа, сіз де көтерілесіз, сізге анам риза. Құдай қаласа. Спасибо. Өсіесіз, Құдай қаласа. Каспий өзіңде ма? Өзім көбірін көрдім. Сап қой. Тоқтам, спасибо. Берге берсе. Ай, тиіспесеш. Мама аунайды екен ғой. Аферес, бұдан алғаның аз ба? Тағы албатсың ә сені? Мамаш күшің ғой, мен емес қой, түсің ғой. Ал не болды ал? Содан Анталияда не жүрсің, мақыл? Аунатып болды ғалым. Сосын мені шақырды. Балам, қалай жағдайың деді. Жағдайым онша емес деп. Жылан астында жүресің деді. Жоқ, үйтіп айтқан жоқ, енді кемперлердің ұялды ау деймін. Сосын қай жерің ауырып жүр деді. Аяғым, белім, арқам ауырып жүр деп. Уайымдама, Ораз ағаң аман болсын деді. Ораз ағаң аман болсын. Ол сені қай жер болса да емдеп алады. Сен Ташкентті қоя тұр деді. Сен деп бір нәрселер көрсетті. Ондай жерді қарасам, бір күмбезді көрсетіп тұр. Не күмбез деп қарасам, анау Стамбулдағы Айя София деген мешіт бар ғой. Соны көрсетіп тұр да. Сөйтіп анам тиін лақтырып жатыр сол жаққа қарап. Бұл не үшін лақтырып жатыр деп сөйірді. Оянып кеттім, сосын жорыдым. Анамызға Құран керек болып отырға, Құран дәметкен екен ғой деп сөйтіп Анталияға ұшып кеттім. Ол жақта не өмірсің? Мен через сол арқылы бардым ба Турцияға? Құран оқыттың ба? Құран оқыттым, 300 адамға дастархан жайып, 200 мыңға қошқар алдым, братан. Сен 300 мыңға дастархан жаятында ол жақта қандай туысқаның бар? Сыбала ішілім 200 мыңға қошқар алатын жай. Сен ауылда да оқыттың ғой Құранды, мен оқытқан. Мен оқытқан Құранды неге сен мен оқыттым деп жүрсің? Сыбала ішілім өткенде мен берген Құранды оқыттық қой апаға. Ол кемет деді. Кім кемет? Жаңағы оқыған нәрсең. Қайға кемет ол? Саған дүрілдеуге болмайды. Анамыз риза болсын, сен күліп тұр.
Е, мақыл. Оның бәріне түсі мақыл. Құран отықсын, қабыл болсын. Рахмет. Анамыз үшін ғой, Құран ғой, братан. Енді мұрау келінге Маргаритаға алтын алдып берген ақшасы бар екен. Қазір соны сұрайды енді бұл. Ол қайда? Ой, не айтып тұрмын мен? Анталия деген, Турция деген уқымбат жүргенің ақша. Ақша қалмады. Мына енді ертең мен емге барым керек Ташкентке. Соған ақша жиіп беріңіздер маған. Құрбарай өзің сондай жіне. Бұйқылың жаман. Нақ сілердің бәрін нақ дірілет жібердің, өткенде мен Ташкентке кететін бәрі дірілеткен. Үш күннен табалдырғынан жатқам. Жүркет тамақ ішеміз табалдырғын. Әй, тоқта. Саған сыйлық алып келгенім ғой. Әй, өтірік айтпаш, мазақ қылдың ба? Әй, алып келдім саған. Алып келгем, ана жақта сумкамда. Соның бәрін тағып, осы ағам қыз ұзатып жатыр ғой, соның үйіне барамыз. Соның үйіне барып, тағып отырған алтындардың шетінен аларға тағамыз. Түсіндің бе? Мақұл ма? Несе көрсетеміз.